Сыр спортының жанкерлер үшін жағымды жаңалық. Пара пауэрлифтингтен халықаралық дәрежедегі спорт шебері Станислав Шакеев әлем кубығының иегері атанды. Толығырақ әріптесіме әзірлеген бейнематериалда. Тайландтың Бангкок қаласында жалауын көтерген жаһандық жарыста Станислав 54 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсетті. Әлемнің мықтылары бас қосқан дүбірлі додада пауэрлифтингтің базалық жаттығуында 160 келін еңсеріп, рейтингтік көрсеткіште көш бастады. Қарсыластарынан екі есе ауыр салмақты бағындырып, қарсылас шақ келтірмеген жерлесіміз осылайша жарқын жеңісімен қуантып отыр. Жарыс барысында бапкерім берген кеңестерді естен шығармадым. Әрине қобалжу болды, бірақ бойымдағы үрейді жеңіп, ойғалғанымды орындай алдым. Менен бас озғысы келгендер болды, алайда олар ауыр салмақты алқымдай алмады. Жеңістен кейінгі көңіл күйім керемет. Қазір алдағы әлемдік додаларға қызу дайындық үстіндеміз. Алдағы бәсекелерде олимпиадаға жолдамалуға барымды салатын болам. Оған мүмкіндіктер де зор. Ендігі кезекте Станислав Шакеев өзге командаластарымен бірге республикалық әлемдік деңгейдегі жарыстарда бақ сынайды. Алдағы уақытта Тбилиси мен Дубайда өтетін рейтингтік турнирлерге қатысып, олимпиадалық жолдаманы сарапқа салады. Сонымен қатар жерлесіміз әлем біріншілігінде де шеберлік байқасатын болады. Ал жыл аяғында парапауэрлифтингтен командалық ел чемпионатында облыс құрамасымен бірге сыр намысын қорғамақ. Қазір жаман емес дайындығымыз. Бұдан кейін қаласының чемпионаты бар, соған қалған спортшыларымыз дайындалып отыр. Басты мақсатымыз біз командада есепте қаласының республикасының ішінде біз негізі үздік үштіктеміз, үнемі үштікте жүргенбіз. Мақсатымыз ең жоғары мақсат сол командалық есеп бойынша жоба болысының нәтижесін қаласында чемпион болу. Ең соңғы жарысқа дейін таласып, ниеттеніп, алған мақсат қойғанбыз, сол мақсатқа жетуге талпынып отырмыз. Сыр спортшыларына қашанда артылар үміт зор. Жаһандық жарыстарда олжа салған оғланың әлі талай биікті бағындырарына сенім мол. Мақсат Карбай, Рамазан Жүсіпбек, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.